Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге өте дәмді мантының рецептімен бөлісетін боламын. Әркім әрқалай жасалады. Жасалу жолымен, өзімнің жасалу жолымен бөлісейін деп жатырмын. Ол үшін мен YouTube каналыма кіріп тіркеліп алыңыздар. Подписаться батырмасын басып, және де лайк басып, видеоның астына комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де достарыңызға таратып, поделиться батырмасын басып, жіберуді ұмытпаңыздар. Құрамына керекті заттар: асқабақ, тартылған ет, пияз, және де 3 картоп, сұйық май, қара бұрыш, тұз қажет болады. Ал қамырына илегіштен өткізген ұн, тұз және де жылы су, сұйық май қажет болады. Барлық құрамына керекті мөлшерін описанияға қалдырып кетемін. Ең алдымен 1 стакан жылы суға 1 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып, таза ыдысымызға ұнымызды салып, үстіне 1-2 ас қасық мөлшермен сұйық май құйып, жылы суымызды құйып, тұзды суымызды, нанымызды илеп аламыз. Қамырымызды үстелдің үстіне ұн себе отырып, жұп-жұмсақ қамыр илеп аламыз. Дәл видеодағыдай бетін жауып, 10-15 минутқа қойып қоямыз. 15 минуттың ішінде салмасын жақсылап турап аламыз. Ең алдымен пиязымызды дәл видеодағыдай ұсақтап турап аламыз. Таза бос ыдысымызға пиязымызды, туралған пиязымыздың үстіне тартылған етімізді саламыз. Келесі асқабақтың жартысын ғана қолданамын. Сол себепті маған көп болады бұл. Жартысын жақсылап қабығын ашып, осылай дәл видеодағыдай қабығын ашып тастаймыз, тазалаймыз. Және де жақсылап ұсақтап дәл видеодағыдай турап аламыз. Ұсақтап туралған асқабағымызды дәл тартылған етіміздің үстіне салып, келесі картопымызды дәл видеодағыдай 4 бұрышты ұсақтап турап аламыз. Картопымызды ұсақтап туралған асқабақтың үстіне саламыз. Келесі тұзымыздан 2 шай қасық мөлшермен саламыз.
Одан кейін қара бұрыштан 2 шай қасық мөлшермен салып, үстіне сұйық май, сұйық майдың мөлшері 2 ас қасық мөлшермен салатын боламын. Майдан кейін 2 ас қасық мөлшермен су құямын, өйткені салмасы сәл жұмсақ болу үшін, жұмсақ болып пісу үшін қолдандым. 2 ас қасық суды қоспасаңыздар да болады. Мен еттің жұмсақ пісуі үшін қосқан болатым. Мінекей етіміз дайын болды. Келесі қамырымызға 15 минуттай өтті. Мінекей қамырымызды 3 бөлікке бөліп аламыз. Екі қамырымызды бетін жауып, бірінші қамырымызды жақсылап оқтаумен жайып аламыз. ұн себе отырып. Домалақтап қамырымызды жайып алғаннан кейін шетінен ұзын шағып кесіп аламыз. Дәл видеодағыдай пышақтың көмегімен шетінен осылай 4 бұрышты ғып кесіп аламыз. Одан кейін салмасын 1 ас қасық мөлшермен салып түйе бастаймыз. Дәл видеодағыдай. Бірінші қамырымның мантысын жасап болдым. Келесі табаққа май жағып аламыз. Біріншіден ең алдымен, одан кейін май жағылған табаққа осылай мантыларымызды дізіп қоямыз. Келесі екінші қамырымызға көшеміз. Мінекей доп-домалақ қып жайып аламыз қамырымызды. Сосын салмасын салып түйе бастайтын боламыз. Бірінші жол жасағандағыдай. Егерде видео сіздерге ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар, достарыңызға таратыңыздар, және де тіркелуді ұмытпаңыздар. Өте дәмді әрі пайдалы рецептпен бөлісіп отырамын. Жасалуы да жеңіл. Сол себепті менің YouTube каналыма кіріп, тіркеліп алыңыздар. Подписаться деген батырманы басып, жанындағы қоңыраушаны басып, ең бірінші көруге себепші болыңыздар. Мантымызды осылай жақсылап видеодағыдай түйіп аламыз да, шілтерлі табақшасына май жағып, дізіп алғаннан кейін қайнап тұрған суға 40-45 минутқа пісіріп аламыз. Мінекей асқабақтан жасалған мантымыз 45 минутта пісіп шықты. Өте дәмді болып шығады. Мен ащы дәмді жақсы көрем. Сол себепті аджика қолдандым және де кетчуп қостым. Сіздер майонез немесе сметана 20%-қты қолданып қосып жесеңіздер өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шыққан. Мінекей тартылған ет те, ішіндегі асқабағы да және де қамыры да жұп-жұмсақ болып піскен. Сіздермен бірге болған мен Айдана. Назарларыңызға рахмет.